Good morning, all students. Let's begin the lesson. Today we continue the theme of last lecture. The topic of our lecture is sum of squares, etc. The sum of squares methods. Саламатсыздар ма студенттер? Бүгін өткен дәріс сабағымызды жалғастырамыз. Дәріс сабағының тақырыбы квадраттық қосындылар әдісі. The objective of our lesson, the basic concepts of the sum of squares methods and the ability using it when proving the inequalities be formulated. Plan of lectures. Firstly, the concepts of the sum of squares methods. Secondly, sum of squares methods and the proofs. The third, the employees and the most often used forms and examples. Дәріс сабағының мақсаты квадраттық қосынды әдісінің негізгі түсініктерін және теңсіздіктерді дәлелдегенде оны қолдану қабілеттіліктерін қалыптастыру. Дәріс сабағының жоспары: бірінші, квадраттық қосынды әдісі ұғымы, екінші, квадраттық қосынды әдісі және оның дәлелденуі, үшінші, ең қарапайым және жиі қолданылатын формалары және мысалдар. You can use the following reference and electronic resources to find additional material on the topic on lecture. Сіздер келесі әдебиеттер мен электрондық ресурстарды дәріс сабағының тақырыбы бойынша қосымша мәліметтер алу үшін қолдана аласыздар. According to the lecture plan, we will continue our last lecture. We will consider the employees and most often used forms and examples. Here we will introduce a reader to the simplest and the most often used forms, which are in the follows form the firstly to the six properties. If the inequalities meets the left side of the six properties, then we use the properties inside their right sides. Енді дәріс сабағымыздың жоспар бойынша үшінші бөлігі ең қарапайым және жиі қолданылатын формалар мен мысалдарға тоқталайық. Квадраттық қосынды әдісінің ең қарапайым және жиі қолданылатын формалары төмендегі біріншіден бастап алтыншыға дейінгі қасиеттер арқылы көрсетілген. Егер қарастырып отырған теңсіздіктер алты қасиеттің сол жағына сәйкес келсе, онда біз бұл қасиеттерді қолданып, оларды осы қасиеттің сәйкес оң жағында тұрған шамалармен алмастырамыз. Let's consider the first example. Let's A, B, C be positive real numbers. We must prove that inequality 20.1. Solution. To prove this inequality, we firstly consider the first property of the often used forms of the sum of squares methods in the form 20.2. And let's simplify the denominator of the second summand in the given inequality. Let's rewrite the denominator in the form. Next, we remove the parentheses and add and subtract 6 times A, B, C. Group the similar terms in the form. Next, we take out the common factor, each grouping summands. Then finally, we obtain the equality number 20.3. Енді бірінші мысалды қарастыралық. Бізге А, В, С оң нақты сандары берілсін. 20-1 түріндегі теңсіздікті дәлелдеу керек. Дәлелдеу үшін біз жоғарыда қарастырылып отырған ең көп жиі қолданылатын квадраттық қосындылардың бірінші қасиетін, яғни 20-2 түріндегі тепе-теңдікті қолданамыз. Енді алдымен берілген теңсіздікті дәлелдеместен бұрын теңсіздіктің сол жағындағы екінші қосылғыштың бөлімінде тұрған шаманы қарастыралық, соны ықшамдап алалық. Яғни оны алдын ала жазамыз. Жақшаларды ашып, сәйкесінше 6 көбейтілген А, В, С шамасын қосып және азайтып, ұқсас мүшелері бойынша топтап, ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарып, нәтижесінде соңында 20-3 түріндегі тепе-теңдікті аламыз. Let's rewrite the given inequality in the following form. We move the second summand to the right hand side. Next, we rewrite 2 as 1 plus 1. Thus, we obtain the following inequality. Next, we move the 1 to the left hand side as a negative 1 and we obtain the inequality 20.1 prime. Next, we reduce factor to the same denominator. Then finally, we obtain the 20.1 second prime. Next, we using the equalities 20.2 and 20.3. Then inequality 20.1 becomes in the form 20.4. We move to the right hand side to the left
hand side with opposite sides and rewrite inequality in the following form. Әрі қарай дәлелдеуімізді жалғастыралық. Берілген 20-да 1 түріндегі теңсіздікті жазып қоялық. Енді осы теңсіздікті түрлендіруді бастаймыз. Ол үшін біздер екінші қосылғышты берілген теңсіздіктің оң жағына қарама қарсы таңбамен шығарамыз. Екі санын сәйкесінше бір қосылған бір түрінде жазамыз. Әрі қарай бір санын теңсіздіктің сол жағына қарама қарсы таңбамен минус бір түрінде шығарамыз. 20-да 1 штрих түріндегі теңсіздікті аламыз. Әрі қарай екі жағын ортақ бөлімге келтіріп 20-да 1 штрих түріндегі теңсіздікті аламыз. Енді әрі қарай 20-да 2 және 20-да 3 түріндегі теңдіктерді қолданып біз 20-да 4 түріндегі теңсіздікті аламыз. Енді бұл теңсіздіктің сәйкес оң жағындағы мүшесін қарама қарсы таңбамен сол жағына шығарып, сәйкесінше алымдардың бөлімдеріне жеке-жеке бөліп, оны мына түрде қайтадан жазамыз. Next, we group similar terms and take out common factor. We obtain the following inequality. We multiply both sides by the following product, then we obtain the inequality number 20.5. Let's introduce a new variable s sub a, s sub b, and s sub c in the following form. Енді әрі қарай дәлелдеуді жалғастыралық. Ол үшін соңғы алынған теңсіздікте ұқсас мүшелерді топтап, ортақ көбейткіштерді сәйкесінше жақшаның сыртына шығарып, біз мына түрдегі теңсіздікті аламыз. Енді бұл теңсіздіктің екі жағында мына түрдегі көбейтіп, нәтижесінде 20-да 5 түріндегі теңсіздікті аламыз. 20-да 5 түріндегі теңсіздікте жақшалардың ішіндегі өрнекті сәйкесінше SA, SV, S түрінде белгілеп, жаңа белгілеулер енгіземіз. Let's simplify these inequalities. We firstly consider C sub A. We write C sub A firstly. Secondly, we remove the parentheses in the numerator of the first summand and reduce fraction to the same denominator. Next, we combine like terms and group similar terms and take out common factor. Next, we obtain the following expression and divide the numerator to the denominator. Finally, we obtain the following equality. Енді соңғы белгілеген SA, SV, SC өрнектерін түрлендірелік. Алдымен SA өрнегін қарастыралық. Оны мына түрде жазып аламыз. Әрі қарай бірінші қосылғыштың алымында жақшаны ашамыз. Одан кейін сәйкесінше айырманы ортақ бөлімге келтіреміз. Алымында сәйкесінше ұқсас мүшелерді біріктіріп, топтап, мына түрдегі өрнекті аламыз. Әрі қарай ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарамыз. Одан кейін ықшамдап тағы да ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарып, алымын бөліміне сәйкесінше бөлсек, біз мына түрдегі өрнекті аламыз. Similarly, we obtain the following equality 20.6. Since inequality 20.1 is symmetric, we may assume that A greater than or equal to B, B is greater than or equal to C. Then clearly we obtain the following equality. The S sub B and S sub C are non-negative and their sum is non-negative. According to the second property of the first theorem, it's sufficient to show that the sum of the C sub A and the C sub B are non-negative and their sum is non-negative. Then we have the following equality. Their sum we write in the following form. Next we reduce fractions to the same denominator, simplify and take out common factor. We see that the following fraction is non-negative. This is proof. Енді SA өрнегін ықшамдағанымыздай сәйкесінше ұқсас түрде осындай түрлендірулер жасай отырып, келесі SV және SC өрнектерінде жазаламыз. Яғни оларды біріктіріп қысқаша 20-да 6 түрінде жазалық. Көріп отырғандарыңыздай, 20-да бірінші теңсіздік симметриялы теңсіздік болады екен. Сондықтан жалпы түрде біз сәйкесінше А бұдан үлкен немесе тең, В сыдан үлкен немесе тең деп ала аламыз. Олай болса, сәйкесінше SV және SC шамалары теріс емес болады. Сол сияқты олардың қосындысы да теріс емес болады. Бірінші теореманың екінші қасиеті бойынша біз SV және SA шамаларының қосындысының теріс емес болатындығын көреміз. Енді соны көрсетелік. Яғни SA, SV шамаларын 20-да 6-шы теңдіктегі қоссақ, біз мына түрдегі өрнекті аламыз. Әрі қарай ортақ бөлімге келтіріп, алымын ықшамдап, ортақ көбейткішті жақшаның сыртына шығарсақ, мына түрдегі өрнекті аламыз.
аламыз. Бұл бөлшек теріс емес болатындығын көреміз. Олай болса, берілген теңсіздік дәлелденді. Let's consider the second example. Let x, y, z are real numbers such that their product is greater than or equal to 1. We must prove that inequality number 20.7. We will homogenize the given inequality. Let's consider the first sum, and here we write the fraction in the form multiply by terms by 1 and use given condition that the product x, y, z is greater than or equal to 1. We using in this condition we obtain the following inequality. Next, we reduce the common factor x of the numerator and the denominator. Next, we know that the square of difference between two numbers is non-negative. Next, we remove these parentheses, simplify and multiply both sides by -1. We obtain the following inequality, and we using this inequality above the expression, and we obtain the following inequality. Next, we multiply numerator denominator by 2. We obtain the finally following inequality. Екінші мысалды қарастыралық. Көбейтінділері бірден үлкен немесе тең болатын x, y, z нақты сандары берілсін. 27 түріндегі теңсіздікті дәлелдеу керек. Бұл теңсіздікті біртекті түрге келтірелік. Ол үшін алдымен берілген теңсіздіктегі бірінші қосылғышты ықшамды алып, оны мына түрде жазамыз. Әрі қарай сәйкесінше x квадратты 1-ге, сәйкесінше мына квадраттардың қосындысын 1-ге көбейткенде берілген өрнектің өзгермейтінін көріп тұрмыз. Енді әрі қарай есептің шартында берілген x, y, z көбейтіндісінің бірден үлкен немесе тең болатындығы шартын қолданып, біз бірдің орнына сәйкесінше x, y, z көбейтіндісін жазып, мына түрдегі теңсіздікті аламыз. Соңғы алынған өрнектің алымында бөлімінде x-ке қысқартып, біз нәтижесінде мына түрдегі өрнекті аламыз. Әрі қарай екі санның айырмасының квадраты әрқашан теріс емес болатындығы туралы ережені қолданып, жақшаларды ашып, оны мына түрде ықшамдап, екі жағын -1-ге көбейтіп, нәтижесінде мына түрдегі теңсіздіктің ақиқат болатындығын аламыз. Енді осы алынған соңғы теңсіздікті жоғарыда алынған соңғы бөлшекте қолдансақ, яғни -x, y шамасының орнына сәйкесінше -y квадрат қосылған z квадрат бөлу 2 шамасымен ауыстырып, біз мына түрдегі шаманы аламыз. Алымында бөлімінде 2-ге көбейтсек, нәтижесінде мына түрдегі бөлшекті аламыз. Finally, we have the following inequality 20.8. Similarly, we obtain the following inequality by the second and the third summand of the given inequality in the form 20.8 prime. Next, we substitute inequalities 20.8 and the 20.8 prime to the given inequality 20.7. We obtain the inequality 20.9. Then we introduce a new variable a, b, c in the following form. Next, we substitute into the inequality 20.9. We obtain inequality 20.10. Сонымен жоғарыдағы түрлендіруді қысқаша біз 28 түрінде жазамыз. Тап осындай түрлендіруді берілген теңсіздіктің екінші және үшінші қосылғыштарына да қолдансақ, біз нәтижесінде 28 түріндегі теңсіздікті аламыз. Енді осы 28 штрих түріндегі теңсіздіктерді берілген теңсіздікке қолдансақ, 27 түріндегі онда біз нәтижесінде 29 түріндегі теңсіздікті аламыз. Әрі қарай сәйкесінше x квадрат, y квадрат, z квадрат шамаларын а, в, с шамаларымен ауыстырып белгілеу енгізсек, онда 29 теңсіздігі 20-10 түріне келеді. After the sum algebraic operations, we can rewrite the inequality 20.10 in the following form, which is true due to the f-boys equality if for any x, y are real numbers, then the following expression is non-negative. Жоғарыда алынған 20-10 түріндегі теңсіздікті алгебралық амалдарды қолдана отырып, яғни бұл теңсіздіктің сол жағын сәйкесінше ортақ бөлімге келтіріп, ықшамдап, ортақ көбейткіштерді жақшаны сыртына шығарып, яғни сәйкесінше квадраттық қосынды түрінде келтірілген b минус с-ның квадраты, с минус а-ның квадраты, а минус в-ның квадраты шамаларын ортақ көбейткіш ретінде бөлшектің алдына шығарып ықшамдайтын болсақ, біз нәтижесінде мына түрдегі теңсіздікті аламыз. Бұл теңсіздіктің орындалуы сәйкесінше кез келген
x, y нақты сандар үшін мына үш мүшенің теріс емес болатындығынан шығады. Олай болса, берілген теңсіздік дәлелденді. Now let's look the following fixed question. Write down the answer to this question on your notebook. Енді келесі сұрақтарға тоқталайық. Бұл сұрақтарға сіздер дәптерлеріңізге жауап жазыңыздар. The lesson is over. You may be free. Goodbye. Осымен дәріс сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.